Made in Kazakhstan лейблімен жасалынған сән. Жас дизайнерлермен әлемдік подиумдарды бағындырған. Отандық сән индустриясының ең жарқын өкілдері. Сән апталықтарына шолу, өзекті трендтер мен стилистердің кеңестері. Сән мен сұлулықтың басты жаңалықтары. Сән мен сымбат бағдарламасында. Сұлулық жүрекке жылулық сыйлайтын қасиетке ие. Мигель де Сервантестің бұл сөздері қазірде өзектілігін жойған жоқ. Біз қоршаған ортаны ерекше қабылдаймыз. Елімізде көптеген сұлулық байқаулары ұйымдастырылып жүр. Солардың бірі халықаралық World Beauty. Оның шешуші сәті жақында бас қалада дүбірлеп өтті. Этот конкурс проводится в течение года по всем регионам по номинациям таланты. Бұл байқау жыл бойы барлық аймақтарда өткізілді, онда сан алуан сұлулық номинациялары бар. Мұнда 20-дан астам ұлт өкілдері бас қосады. Байқауды өткізу үшін арнайы керемет подиум тұрғызылды. Ол бьюти байқауының басты мақсаты сұлулықтың жасқа қарамайтынын дәлелдеу. Мұнда тек арулар ғана емес. Олардың аналары да сынға түсуде. Сыртқы келбеттен басқа, байқауға қатысу үшін қойылатын басты талап жан-жақты талантты болу. Қазылар алқасы модельдердің портфолиоларына және сахнада өздерін ұстау мәнеріне де ерекше көңіл бөлген. Основной метод оценки и конкурса красоты, и конкурса дизайнеров – это метод экспертных оценок. Сұлулық және дизайнерлер байқауын арнайы құрылған сарапшылар бағалайды. Олар үміткерлер арасынан үздігін анықтайды. Қазылар алқасының құрамында 22 сарапшы бар. Модельдер үшін қойылатын басты талап – мінсіз дене өлшемдері мен сахнада өздерін ұстау мәнері. Сонымен қатар қатысушылар дизайнерлік көйлектердің әдемілігінде барынша көрсете білулері тиіс. Модельдер подиумға ұлттық костюм мен дизайнерлік киімдерді киіп шықты. Топтаманы дайындау барысында табиғи маталарға көбірек назар аудардық. Біз бұл жолы көбінесе жібек матаны қолдануға тырыстық. Дизайнер Ирина Нечаева өзінің топтамасын көңіл сарыны деп атаған. Ол қазақ халқының дәстүрі мен табиғатының әсемдігіне арналған. Ұлттық сарын қазылар алқасының мүшесі Родриго Базиликатидің көңілінен шықты. Қазақ халқының мәдениеті өте ерекше. Ол қашанда дизайнерлердің жаңа көзқарас арқасында адамды тың әсерге бөлеп жатады. Қызықтырмай қоймайды. Байқаудың жеңімпазы ең әдемі ару атағын еншілеп, Парижде Пьер Карденмен жүздесуге жолдамаға ие болды. Бұл негізінен модельдерге арналған байқау, сондықтан басқа қатысушылар үшін үйренер дүниелер көп болады. Жас модельдер, дарынды дизайнерлер, хасылу атағын еленгендердің барлығы үшін бұл тәжірибе жинақтайтын, жақсы мүмкіндік екендігін түсінеді. Дега мен Ренуар сияқты сурет салып, көркем өнерді зерттеп, сахналық костюмдерді жасау, мұның барлығы ханым Айдаш әуестенетін дүниелер. Сахналық киімдер дайындаумен 15 жылдан аса айналысып келе жатқан модельер енді өзінің жеке сәнін ашты. Қазір ханым жас дизайнерлерге қол ұшын беріп, отандық сән индустриясын дамыту жолында аян еңбек етуде. Мен Қазақстанның жасты алғыр дизайнерлерінің киімдерін сатылымға шығаруға ешбір ұялмаймын. Себебі мен олардың еңбектерімен қашанда мақтануға дайынмын. Жаңа тың туындыларын жасап шығарған сайын, олардың жұмыстарына сүйсіне қараудан жалыққан емеспін. Нұршақ, Аида Кауменова, Кенже Девятка, Бивісара. Сән үйінің топтамасында жас модельерлердің де, сән индустриясының белгілі дизайнерлерінің де киімдері бар. Ханымның киімдері нәзік сұлбаларымен, этникалық элементтерімен ерекшеленеді. Там-тымдап жинаған тәжірибесінің арқасында модельер дизайнерлік жұмыстардың стилін, пішінін, әрі сапасын бірден бағалай алады. Ең алдымен біз киімнің сапасына көңіл бөлеміз, себебі қазір тігіншілер мен дизайнерлер өте көп. Сондықтан бәсекеге қабілетті болу үшін сапа маңызды. Ханым отандық жылдыздардың сүйікті дизайнерлерінің бірі. Қазақстанға еңбегі сіңген қайраткер Сәуле Жанпейісованың айтуынша, әртісті киім емес, әртіс киімді әдеметіп көрсетуі тиіс. Эстрада жылдыздарының костюмдерін жасау барысында дизайнер бірегей туындылар жасаған, модельер сахналық образдарға жіті назар аударады. Киімнің әрбір деталі әншілердің репертуарын ескере отыра тігілген. 96 жылдан емше бірге жұмыс жасап келе жатырмыз, яғни өткен ғасырдан бері деген сөз ғой. Ханым маған сол кезде үш костюм тікті. Оның біреуі менде әлі күнге дейін коллекциямда бар.
қазір кейіп шықсамда көрген елдің бәрі, о, қанда керемет, на қашан тіктірдіңіз деп жатады. А мен оны қанша 30 жыл бұрын тіктірдім десен, оған ешкім сенбейді. Отандық модельерлердің шығармашылығын қолдау үшін ханым сәнмен сахна байқауын ұйымдастырған. Сән әлемінің қарыштап дамуына дизайнерлер арасындағы бәйгелердің қосар үлесі көп. Ханым сән ие ерекше туындыларды сынудан жалықпайды. Бұл фестивальде біз дарынды шеберлерді іздеп тауып, үздігін анықтаймыз. Олар жылдар бойы дизайнерлік салада алған білімін өзіндік қайталанбас стиль ретінде көрерменге ұсынады. Отандық сән саласын дамытуда фестивальмен бірге сән мен сахна журналы басылымға шығады. Бұл журналда әртістердің киімдерінің жасалу барысы, дизайнерлердің көзқарастары басылғанын қалаймын. Журнал жарыққа шыққанда мені танитын әртістер киімдерінің пайда болу тарихын баяндағысы келеді деп ойладым. Все мои артисты, которые меня знают, захотят рассказать о истории своих одежды. Дизайнер жас модельерлермен, болашақ шеберлермен тәжірибесімен бөлісуде. Өз кезегінде, дарынды жастар идеялармен трендті киімге енгізуде. Табысты топтамалар мен ерекше модельдер. Осындай бірлескен жұмыстың нәтижесі. Дизайнерлік образдың жасалуына қандай да бір оқиға түрткі болады. Ол өмірдің бір кезеңі, немесе өмірлік жолы себепкер болудағы жәбе емес. Қазақстандық модельерлер де өмір жолынан шабыт алады. Сондай жұмыстардың бірі Айнұр Тұрысбектің топтамасы. Автор оны шежіре деп атаған. Бұл топтаманы ата-бабаларыма арнағым келді. Дүниені қолап жүріп, адамдар өмір сүруді ұмытып кетеді. Меніңше болашағыңа алаңдай бермей, дәл осы қазіргі сәтіңнен ләззат алу қажет. Сондықтан адамдарды бір сәт болса да ойландыру үшін осы топтаманы жасап шығардым. Жить сегодня и сейчас, наслаждаться. Жет атасын білу әрбір қазақтың міндет екенін дизайнер еске салады. Айнұрдың айтуынша, адамдар туған туыстары жайлы ұмытып кетеді. Сондықтан өз туындылар арқылы модельер отбасы құндылығын дәріптеуге кеңес береді. Шежіре ағашы көрсетілімнің символын айналды. Оның бұтақтары жоғары өрлеп, рухтың беріктігін білдірсе, тамырлары түп тамырын көрсетеді. Я считаю, что это то, что нас отличает от других. Менің ойымша, бұл бізді басқа халықтардың мәдениеттерінен, өзге бір ұлтқа тән этникалық дүниелерден ерекшелейді. Сондықтан дизайнерлердің осындай туындылары мені қатты қуантады. Батырлар сауыты мен саптама етіктер, бір кездегі жорықтардан сыр шертетіндей, киімдегі қазақша жазулар, қос етекті көйлектер, кесте мен сәнді қамзол ұлттық нақышты айғақтайды. Осылайша, дизайнер этникалық тақырыпты заманауи үлгіде ұсынған. Дәстүрді сақтай отырып, Айнұрдың таңдауы қою реңктер мен былғарыға түскен. Біз сән саласындағы бағыттардың бірі хай-эндті этникамен біріктірдік. Ұлттық киімдердің сұранысқа ие болу үшін оны осындай үлгіде ұсындық. Мұражайдағыдай емес, оны күнделікті киюге бейімдедік. Бұл ойды дұрыс жеткізу үшін подиум аздық етті. Сондықтан Айнұр идеясының фэшн фильм арқылы ұсынды. Жарты сағаттық фильмдегі ұрпақ қазақтың кең даласымен еліктіретін қобыздың әуені көрермен қауымды баурап алды. Модельер шежіре топтамасын көрерменге жеткізу үшін аянбай еңбек етіп барын салғаны байқалады. Дизайнердің айтқысы келген ойын қарапайым адам түсінбеуі мүмкін. Ал фэшн фильм мен әуен арқылы дизайнер топтамасынан хабардар етіп, оның айтпақ болған идеясын, сезімін дұрыс жеткізе алды. Топтама отан сүйгіштік сезімді оятады. Оның әрбір деталі ұлттық мұрамызды, қазақ халқының өзіндік тарихынан сыр шертеді.